Түлкі мен құмыра ертегісі. Бір әйел далаға егін орып келіп, құмыраны сүті мен шөптің арасына тығып қояды. Бұны түлкі көрді де, жасырынып келіп, құмыраның ішіне басын тығып, сүтті ішіп қояды. Енді түлкі құмырадан басын шығара алмай, әлек болады. Түлкі: «Әу құмыра, біраз ойнадың, жетер, жібер менің басымды», дейді. Қалай жұлқынса да басын шығара алмайды. Түлкі ашуланып: «Қап бәлем, тұра тұр. Жақсылықпен қаламасаң, сені суға батырамын», деп жүгіріп келіп, өзін өзенге лақтырып, құмырамен бірге өзі де суға батып кетіпті. Ертегіден алатын сабағымыз: балалар, ешқашан біреудің затына тиіспеуіміз керек. Қолдансақ та иесінің рұқсатын алып қолдануымыз керек. Ұрлық жасау жақсылыққа бармайды. Көріп тұрғандарыңдай, ұрлық түбі қорлық. Каналға тіркеліп лайк басып қой.